14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ұстаз болу, өз уақытын аямау, өзгенің бақытын аялау. Жан-Жак Руссоның бұл сөзі адамзат баласының анық бағдарын көрсетпей ме? Адам ғана күн сайын жетілуге, дамуға, толысуға талпынып тұратыны мен ерекше. Адам ғана өзіне пайдалыны үйрете білетін адамды мәртебелі санап, көңіл түпкірінің төрінен орын береді. Жолдауда. Жылдағы жүрісінен жаңылған жоқ. Жолдау десе, елең ететін әдетпен бұл жол не айтылыпты дестік. Отандық бақ жолдауды ұлы даланың ұсақ ауылдарына дейін 2 күннің ішінде жеткізіп болды. Оқып, тоқып көрдік. Салмақты, салқынғанды жолдау болыпты биылғы ел жоспары. Ой, жарғыңғын жарғанаттай нағып салбырап тұрсың, ай! Ай-ай-ай-ай! Ал сабақ қайда? Сабақ класта қалды. Сабақ класта сен мұнда? Қызық екен, ұйпырмау. Биылғы жолдаудың 7-ші бөлімі адам капиталына арналған. Бізге ұнағаны, сізге ұнауы тиісі, ұстаз мәртебесі туралы салмақты ойлардың айтылғаны. Жалпы, мұғалімнің маңызын түсінбей, мықты мемлекет болмайтынымызды түсінгендігіміз шығар. Сонымен, мұғалімнің мәртебесі дегеніміз не? Мәртебелі ұстаз қандай болу керек? Қаржылай көмек ұстаздың мәртебесін арттыра ма? Әлде мықты мұғалім мемлекеттің бас езеуінсіз ақ мықты ма? Ұстаздық ету мәртебелі мамандық па, жоқ па? Біз сол ұстаздың келбетінен ұстаздың мәртебесін айырып қалдық. Енді ол жоқ дегенмен, айырып қалды дегенмен іште өзгермейді ғой. Енді соны қайтадан қалпына келтіру. Бұрынғы ұлы ұстаздықты да осы атсын жаңа бір бағытта қалыптастыруымыз керек емес пе? Міне осы тұрғыдан елбасы да, үкімет басы да, парламент басшылары да барлығы бір қол жұмып көтерілетін мәселе, шешетін мәселе осы. Ұстаз мәртебесі дегенде адам баласының ақылмандары екіге жарылады. Жартысы мұғалімнің құнын құлатқан мына заман кінәлі дейді. Жартысы өздері заманға сай болмаған ұстаз адам кінәлі дейді. Шығармашылық ізденіс болу керек. Сонда ғана мұғалім өзінің мәртебесін өзі көтереді. Ешкім оның мәртебесін апарып сырттан жапсыра алмаймыз. Егер оның мәртебесі төмен болса, мұғалімнің өзі кінәлі. Біз неге мұғалім бола отырып, оқыта отырып, тәрбиелей отырып, біздің неге мәртебеміз төмен болу керек? Енді әркім әртүрлі себеп айта береді. Себеп көп шығар. Оның себебінің көпшілігін мұғалім жеңе алмайтын шығар. Кейде партаны да сағынады екенсің. Осындай да бір әңгіме еске түсіп, баяғыда үлкендер айтушы еді ғой. Біз бұрындары көшеде ұстаздарды көрсек, көше айналып қашатынбыз. Олардың алдын кесіп өтпейтінбіз. Ал қазіргі оқушылар ұстаздармен құрдасындай қалжыңдасады деп базына айтатындар көп. Егер өткен күн мен бүгінгі күнді салыстырсақ, шынымен мұғалімнің мәртебесін байқар едіңіз. Жоқ, қазіргінің мұғалімдері өте білімді. Егер елбасының жолдауын кезең-кезеңімен іске асырсақ, ұлағатты ұстаздардың мәртебе төріне оралатыны анық. Жолдаудың ұстаздарға арналған бөлімінде не айтылды деп сұраса, ең қарапайымы былай түсіндіру. Егер мықты маман болсаң, мемлекет көмектеседі. Заманауи методиканы білсең, үш тілді меңгерсең, көздеріңнен от жанып, қолдарың кітап парағына жүгіріп тұрса, сен мықтысың. Мықты демекші, шынымен біздің ғасырдың мықты мұғалімі қандай болу керек өзі? Мұғалім, ұстаз, ол қайраткер болу керек. Ол шыншыл болу керек. Ол жарқыр қалшыл болу керек. Ол талабы қатты, алдындағы шәкіртін өзінен тұлға етіп оздырмай қоймайтын, оздырмай өлмейтін дәрежедегі ұстазды біз нағыз мәртебелі ұстаз дейміз. Яғни мұғалім дегеніміздің өзі жаңалықтарға, жаңаруға дайын жүрген әр қырлы, сан салалы маман болу керек. Бұл қазіргі уақытта емес, бұл бұрыннан да қалыптасып келе жатқан жүйе. Яғни мұғалім деген сөз бұл әр мамандықтан өзіндік орны бар тұлға. Сондықтан да бізден қазіргі талап етілетін дүние ол баланың бұрынғы кездерде біз репродуктивті әдіс арқылы, яғни мұғалім жалғыз тұлға болатын болса, ал қазіргі уақытта конструктивті дейміз, яғни мұғалім тұлға бола тұра,
алдында отырған оқушыны да дәл өзі сияқты тұлға ретінде қабылдап, сондай даярлап шығару керек деген жүйе бар қазіргі уақытта. Менталдық ойлау тәжірибесі болу керек. Біз тек қана сабақ беретін, соны айтып беретін мұғалім бүгін ол мұғалім емес. Қазіргі уақытта сол сабақтың ішіндегі ғылымды, практиканы, технологияны жасайтын баланы тәрбиелеуіміз керек. Біз елбасы жолдауындағы ұстаз мәртебесінің көтерілуіне кедергі болып тұрған негізгі факторларды жіпке тізіп көрейік. Орындар, отырындар! Отырындар төз! Қайсың бұны істеген? Айтасыңдар ма жоқ па? Біз мектеп саласынан еркектерді қудық. Еркекті қайтадан 90%-ға дейін жеткізу керек. Оқу ағарту саласына мектептен бастап жоғары оқу орындарының еркектерді көбейту керек. Еркектің талабы қатты болады. Еркектік мінезі қатты болады. Соған қалыптасқан бала, соған қалыптасқан ол тұлға болмай қалмайды. Қоғам қайраткерінің сөзінің жаны бар. Ер азамат мектепке оралуы керек. Көпшілікті құрау керек. Бұл маңызды мәселе. Екінші жағдай ұстаздардың білімі. Білімсіз дей алмаймыз, бірақ халықаралық стандарттың тасқа қашалған тамыры кертілмес нормасы бар. Продуктивті бағыт ол ағылшын тілі, 90% мағлұмат ағылшын тілінде. Біз өкініш көрей орыс тілінен қазақ тілінен аламыз. Орыс тілінің мысалы қоғамдық пәндерден, тарихи, саяси пәндерден деректері бұрыс. Дұрыс емес бұрыс. Біздің оқу жүйесінің бір үлкен кемшілігі біздің ұстаздар ағылшын тілінде жоқ десе де болады. Жоғары оқу орындарында да аса көп емес. Мен студенттерге айтамын, бір тіл ол аз ағылшын тілі. Тағы бір тіл білу керек. Біздің елдегі мұғалім мәртебесіне кері әсерін тигізіп жатқан себептердің бірі ұстаздардың тіл білмеуі дейді көпшілік. Тіл білетін адам толассыз ақпаратты әр жақты түсініп, сараптай алады, деңгейі айырмашылығы бірден білінеді дейді білетіндер. Оның үстіне жеті жұрттың тілін білетін ұстазды қазақ қашанда сыйлаған. Ең сондай бір қасиетті де, ең бір қадірлі де абыройлы жұмыс ол мектеп ұстаздары. Оларға көзқарасымызды өзгертуіміз керек. Деңгейін көтеруіміз керек. Барлық жағдай жасау керек оларға. Әсіресе, әрине ол белгілі, мысалы 15 жыл, 20 жыл еңбек тәжірибесі бар мұғалімдердің жалақысын көтеру белгілі. Бірақ менің ойымша, бірінші мында жаңадан бастаған жас жігіттер мен қыздарды, қазір дипломмен ауылға деген не бар ғой? Олар өте креативні олар мен, да? Олар көпшілік тілде біледі, ағылшын тілінде біледі, орысша да біледі, қазақша да біледі. Бірақ олардың бір жағдайы, жаңағы үй жу мәселесі жоқ та, тағы да басқа да көп жаңағыдай күнделікті олардың проблемалары бар. Мен енді қанша 30-40 жылдан бері осы университетте істеймін. Менің жастарға деген көзқарасым өте жақсы, себебі шындығында да олар өте қазір тез ойлайды, прагматист олардың бәрінде. Енді біздер кезімізде ол карьера анамына деген айтып ұят болады деген сөз болды. Қазір оның ешқандай ұяты жоқ, өйткені олар карьера жасау керек, прагматик болу керек, жа? Өз мүмкіндік жерде бәрі өздерінің пайдасына қарай шешу керек. YouTube желісінде күн сайын күресінге кетіп жатқан миллиондаған видеолардың ішінде ұстазын мазақ еткен балалардың тәрбиесіз бейнесі де бар. Бірақ YouTube-та күн сайын осы тектес бір видео жаңарып отыратындай. Ұстазын ұятқа қалдыруды ұлылық деп санайтын мұндай ақымақтарды тәртіпке салу үшін мұғалімге мәртебе керек. Осындай әр тәртіпсіздің үйінде бір-бір ата-ана бар, бірақ олардан ешкім ештеңе сұрамайды. Ұстаз мәртебесінің ең үлкен кедергісі осы. Бүкіл талап балаға қойылып жатыр ұстаз екеуіне. Сонда біздің ата-анамыз қайда қалады? Сондықтан да біздің ата-аналарымыз мына қоғамда қандай өзгерістер болып жатыр білім саласында. Оны білу керек. Ата-ана мұғаліммен одақтасқанда ғана баланың жолы болып үлкен биікке жетеді. Бұл мен сізге айтайын, мен 40 жылдық ұстаздық тәжірибемде өзім басымнан өткізген, көзіммен көрген жағдайлар. Қысқасы, мұғалім мәртебелі болу үшін ата-ана ұстаздарға сену керек. Оқушы ұстазын ең биік адам санау керек. Ұстаз бен жанұяның арасындағы одақтың әлсіреуі трагедия дейді Рахима Бөлекбайқызы. Оның бір жинап қойған мектеп үшін жинаған бір 500 теңгесін театрға апаратын.
не болмаса баспасөзге жазылатын. Осында сөз ету. Сонда өзі театрға апармаса баласын, өзі баспасөзге жаздырмаса баласын. Оны театрды сүйетін, өнер сүйетін адамы кім тәрбиелейді? Кітап оқитын баланы кім тәрбиелейді? Өзі тәрбиелемесе, ұстаз тәрбиелесін. Оған мүмкіндік беру керек. Сондықтан да мына ақпараттық құралдарда, жаңағы теледидарда, тағы да ұстаз мәртебесін көтеру бұқаралық ақпарат құралда жүру керек. Ұстаз алдыға түскен уақытта қоғамда қоғам тәрбиеленеді. Бізде бір қиыны баланы тәрбиелеу оңай, бірақ ата-ананы тәрбиелеу өте қиын. Бізге мектепке екі түрлі міндет қазір жүктеліп отыр. Баланы тәрбиелеу, ата-ананы тәрбиелеу. Көрдіңіз бе? Ой, сонша не білдіріп тұр? Бір қойып ұсталаған жоқ, бір тентептік жасаған да. Асықпа, бір күн ода болар. Бала болғасын ойнамай тұратын бет. Өздерінің тәртіптері де қызық. Тағы да бір кедергі бар. Бұны ата-аналар көбірек айтады. Ол оқулықтың сапасы, нақтырақ айтқанда мазмұны. Кітаптың ішкі мазмұны ұлттық есті шығармайды. Ұлттық есті, ұлттық құндықты қоздыруға ұмытылмаған кітап оқулық, ол еш уақытта да тұлға шығарылмайды. Немерелерім оқып жатыр, көп балалы семьямыз. Қаламгер есебінде кітабына қарап отырып, қарның ашиды. Бірақ ана баламның көзінше, мына кітап жаман, мына жазған адам жаман, оқытып жатқан адам ұстаз жаман деп айтуға бетім бармайды. Әлі бір жүйеге түскен жоқ, сапалы жүйеге түскен жоқ. Ал сапалы жүйеге кітап шығарылмаған жерде сапалы білім талап ету мүмкін бе? Міне осындай аздаған кедергілер елбасымыздың осы жылғы жолдауынан кейін өзгере бастайды. Мұғалім мәртебесі туралы дөңгелек үстелдер мен брифингтер жалғасын табар. Себебі жолдауда айтылған нәрсе біздің елде жылдам орындала бастайтынын білеміз ғой. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап ұстаздардың жалақысы 30%-ға дейін көбеюі тиіс деді елбасы. Әрине, бұл өсімнің осы 30%-мен тоқтап қалмайтыны да белгілі. Яғни ұстаздар халықаралық стандарттарға сай Назарбаев зияткерлік мектебінің оқу бағдарламаларына бейімделген болуы керек делінген. Бұл жолдауда категориялар арасындағы алшақтық туралы да айтылды. Демек, мықты маман болсаң, ақшаң көп болады деген сөз. Бұл ұстаздық мәртебе. Сондықтан да жауыр атқа қамшы ауыр дейді, я? Дегенмен де біз осын шақты ұстазды көтеріп отыр. Сондықтан да қазіргі уақытта біздің елбасымыз, біздің үкіметіміз ұстаздардың мәртебесін материалдық жағынан көтеріп жатыр. Ал моральдық жағынан көтеретін, оған мәртебе беретін халық, ата-ана, шәкірт. Адами капитал, рухани жаңғыру, мынау өнеркәсіптік дүмпуге баса назар аударылған, ел экономикасының басым бағыттарын сараптауға мән берген биылғы жолдаудың бел ортасында ұстаздың беделі туралы нақты мақсаттардың тұрғаны қуантады. Жас ұстаздарды қолдау, қорғау, бағыттау болашақ үшін де, бүгінгі күн үшін де өте маңызды. Келесі алысымен жас ұстаздарды қолдау керек. Өйткені олар категориясыз еңбек етеді 1-2 жыл. Нағыз қорғалмаған, үйі жоқ, жаңағы пәтерде тұратын, тамақты да сол студентке ұқсайды өзі, тамақты да шеме-шеме бергісіз 4 уақыт. Жас ұстаздардың жағдайын келе салысымен мен ойымша оларға 12-ші категория беру керек деп ойлаймын. 2-ші деңгейдегі категория. Петсоветке келдім. Онда не шаруаң бар еді? Қараймыз дейді. Мұғалім етіп қоятын шығар, Директор еттік. Директор де? Ұстаздыққа төмен бал жинап қалып, амалдың жоқтығынан мұғалім болып кеткендер алынады дейді көпшілік. Егер 2018-дің жолдауы жақсы орындала бастаса, бұл оңай өзгеретін еді. Балаларына үй тапсырмасына берген есепті шығара алмай, немесе шығарма берсе, соны жазып көмектесіп жіберуге философиясы жетпей қалатын ата-аналар көп. Бала тұрмақ өзіміздің миымыз ашып кетеді деп ренжиді олар. Ендеше ата-аналардың құлағына алтын сырға, болашақта бұл мәселе толығымен шешіледі деген сөз. Нұрғиса Тілендиев, Күләш Байсейітовалардан бастап қазақ зиялысының үлкен бір шоғыры оқыған бұл 12-ші мектеп гимназияда білімді жастар бүгінде жетерлік. Бекзат пен Дарын 11 оқиды. Бар ынтасымен бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындалып жүр. Екеуі де республикалық білім олимпиадаларының жүлдегерлері. Жас болғанмен ұстаздың бала өміріндегі маңызын бұлар түсініп үлгерген. Мұғалімдердің бізге беріп жүрген білім арқылы мен деген талай көптеген белестерді бағындырдым деп ойлаймын. Соның ішінде айта кетерліктей осы жыл өткен президенттік олимпиадада
физика, математика сабақтарынан жүлделі орынға ие болдым. Және де көптеген белестерді бағындырған ең алғашқы себебім сол мұғалімдердің біліктілігі деп санаймын. Айтпағымыз осы еді. Ұстазды көтеру, ынталандыру, дәріптеу ақталатын қадам. Ұрпағынан көрінетін сауабы мол қадам. Ынталандыру үшін, оқыту үшін биыл қосымша 67 миллиард теңге бөлу қажеттелінген. Игілікке жұмсалса болды. Өзінің тарихын, тілін, мәдениетін білетін, сондай-ақ заманына лайық шет тілдерін меңгерген, озық әрі жаһандық көзқарасы бар қазақстандық біздің қоғамымыздың идеалына айналуы тиіс. Ол үшін ұлы мәртебелі ұстаздар өз биігінен түспесін дейміз. Мен сенем. Оқушыларым келешекте инженер де, артист те, ғалым да болады. Солай ма? Солай.